Урал қаласының әкімі Мержан Сатқанов шаһар дамуына үлес қосып жүрген әйелдер қауымын 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтады. Басқосу әдемі әнмен түріліп, нәзік жандылар құрметке бөленді. Халықаралық әйелдер күніне орай мерекелік шаралар бастау алды. Бүгін қала әкімі Мержан Сатқанов Орал қаласындағы бір топ нәзік жандыларды аталмыш мерекемен құттықтады. Құрметті біздің ханымдар, қадірменді аналарымыз, қарындастар, баршаңызды халықаралық 8-ші Наурыз әйелдер күнімен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Өздеріміздің ізге ниеттерімізді, тілектерімізді білдіреміз. Өйткені осы өзіміздің өміріміздегі ортадағы әлемді, елімізді, сүйікті Оралымызды өсіріп, өндіріп әдеміз бір белестерге алып жүрген әйел заты, сондықтан сіздердің еңбектеріңіз өте зор. Мерекеге орай түрлі салада жемісті еңбек етіп, шаһар дамуына үлес қосып жүрген әйелдер қауымы жиналды. Салтанатты қабылдауға зейнеткерлер, мемлекеттік қызмет және білім саласының ардагерлері, қорғаныс істері, денсаулық сақтау, құқық қорғау, мәдениет пен өнер, білім мен спорт, медицина және әлеуметтік сала, сонымен қатар көп балалы аналар мен жұмысшы мамандықтардың өкілдері қатысты. Мерекеге орай әннен шашу шашылды. Қабылдау барысында елдер қауымы өз салалары жайында әңгіме өрбітіп, ізгі тілектерін арнап, мерекелік құттықтауларын жеткізді. Кереметтей көктемнің бір жайна шуақ мейрамы, мерекесі, әдемілік пен нәзіктікті біріктіретін дейді ғой. Жер ана, әйел ана қуанып жатырған керемет мерекеде біздерді сыйлап, аналарымызды, апаларымызды, қарындастарын сыйлап шақырып жатқан әкімшілікке мың алғыс дегім келеді. Салтанатты іс-шарада көркем өнерпаздар шағын концерттық бағдарлама ұсынып, мерекелік көңіл күй сыйлады. Қабылдау соңында шаһар басшысы Мержан Сатқанов кездесуге қатысқан нәзік жандыларға құттықтау хат, гүл шоғын және естелікке сый-сияпат табыс етті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.